Сәлем, достар, қалайсыңдар? Менің атым Сәния. Достар, кешіріңіздер. Мен видеоны аз түсіретін болып кеттім. Себебі мен мектепте барып жүрмін. Менің барып жүргеніне ерте түн болды. Бүгін мен қалай баратынын көрсетемін. Мен тасы сіздерге мен апаратын көрсетемін. Мен тасы кітаптарымды салатын боламын. Мен осы папта салып жүрмін. Ендеше мен бәрін салып көрсетейін. Және де таланкин саттаймыз. Біз бір түнде 2 сабақ өтеміз, немесе 3. Мен осы 2 кітапты апаламын. Мен кітаптарды салдым. Мынау менің дәптерлерім. Менде осындай осты және де асыл. Мен 2 дәптерді бастадым. Көрсетейін бе? Міне. Енді екіншісін сандал. Біз бұны сыныпта астық. Апай бізге өйстіп бастап береді. Мен салдастырамын. Мына жерге мен сандал тастым. Не салдым? Мен 2 запасной дәптер аламын. Осы екеуін. Мен дәптерді салып қойдым. Енді көңілді өзім салып қойдым. Енді біз санитарлы талаптарды сатпаймыз. Біз 2 маска аламыз, салфетка аламыз. Және де антисептик ұмытпаймыз. Достар, болды, мен жинап қойдым. Бүгінгі видео ұнаса, лайк басып, арнада жазылып кетіңіздер.